Гопник. Мен бүгін мынау өз үйімді жасаған болатын Майнкрафтта. Енді соған обзор жасайтын боламын. Енді басынан бастап көрсетейік, сыртын. Үйдің ішінен бастап көрсетпеймін. Міне, үйім осындай. Мына жерде огородтар бар түгін. Самадым оны, бірақ керек емес. Дәу огород бар түгін. Мына жақта душ бар мына шетте. Мына іште аты қандай еді жаңа? Бос бөлме әйтеуір. Тауық қора ол. Саған мынау тамақ істейтін сарай. Зат тұратын сарай мынау. Істеген жоқпын әлі ішін. Мына жақта велосипедтің заттары сондай бар тұрады. Мына жақ гараж. Мына жақта ағаштар тұрады, ит тұрады. Ит әкелген жоқпын әлі. Мына дарбаза, есік. Бұндай емес қой енді есік. Ал енді үйдің ішіне кірісетін болсақ, сыртынан бастап көрсетейік. Мына жер туалет далада. Мына жер баня. Киім шешетін анау мынау бар еді, саған жоқ оны. Мына жерде тым тар қылып жасадым. Іші дәу негізі. Мынау менің папам доктор ғой. Сол қабылдауға өзі кабинет жасаған. Топка, пеш, анау мынау үйді жылытып тұратын нәрселер тұрады. Папам сол қабылдайтын жері, анау кіргізеді мына жақпен. Мына жақта қабылдайды. Әлі ішін істеген жоқпын. Ой, мынау. Енді ішіне кірісетін болсақ, мынау аяқ киім шешетін жер ең бірінші. Кейін коридор, мына жерде туалет, ванна. Мына жерде кухонный. Ой, мыналарда. Мына жерде сондай анау мынау жерлер. Мына жерде негізі спальный зат тұрады сондай ғой. Жасаған жоқпын әлі оның үшін. Мына жерде телевизор. Да, ана толтыратын нәрсе болмады да әйтеуір. Диван да кішкентай диван да ол негізі. Мына жерде зал, мына жақта менің мамам мұғалім. Сабақ өтіп отырады балаларына. Өстіп өстіп. Мына жерде өзім бөлмем енді. Мына жақта шкаф тұрады, мына жерде қойған жоқпын оны. Мына жақта өзі жаңағы будильник тұрады. Компьютерім бар өзімнің. Компьютер деп, ноутбук та жоқ менде, әшейін қоя салғам. Мамам ноутбугынан басқа. Сондай енді менің үйім. Осылай ғой. Мангал бар еді, оны осы жаққа қоя салдым мангалды. Осымен менің үйіме обзор жасалды. Бітті обзор. Арнаға тіркеліп лайк басыңдар. Егер 20 подписчик болатын болса, мен осы Java Edition қалай мод басу керек екенін көрсететін боламын сіздерге. Жарайды, сау болыңыздар.